Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Осы сағатта хабарымыздан көретіндеріңіз. Елде 4000-ға тарта медицина маманы жетіспейді. Әсіресе ауылдарда ахуал күрделі. Кадр мәселесі қалай шешіледі? Жолдың жайын жүрген білер. Алакөл ауданының халқы Талдықорған мен Үшарал арасындағы автомагистраль құрылысының тоқтағанына алаңдаулы. Биылғы жұмыс әлі басталмаған. Солтүстік Қазақстан облысында 200-ден астам ауыл суға жарымай отыр. Келді мекеннің халқы радиацияланған ауыз су тұтынуға мәжбүр. Елде қарақшылық, бұзақылық, мал ұрлығы, алаяқтық және зорлау деректері азайып келеді. Ішкі істер министрі Марат Ахметжанов бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болып осында есеп берді. Оның айтуынша, қылмыстық істер 7,6%-ке азайған. Сондай-ақ министр қаңтар оқиғасы кезіндегі қылмыстар бойынша тергеп-тексеру, кінәлілерді анықтап, жауапқа тарту, ұрланған қаруды айналымнан шығару жұмыстары жөнінде баяндады. Бұған қоса полицияның сервистік моделін енгізілу барысымен және жол ережесін бұзғандарды анықтауға арналған қорғау деп аталатын жаңа бағдарламаны таныстырды. Мемлекет басшысы жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жауапкершілікті қатаңдату қажет екенін атап өтті. Министрге полицияның сервистік моделін одан әрі енгізу, азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді. Алматы Өскемен бағытындағы автомагистральдың Талдықорған Үшарал арасындағы жол құрылысы тоқтап тұр. 2018 жылдан бері бұл аумақтың басым бөлігінде асфальт төселінгенмен биылға межеленген жұмыстар әлі басталмаған. Бұл Алакөл ауданы Көлбай ауылы тұрғындарының көңіліне күдік ұялатып отыр. Өйткені елді мекен ішімен өтетін жол құрылысы бірнеше жыл бұрын қолға алынғанмен әлі бітпеген. Жолдың жайын тілші тарқатады. Көлбай ауылының жанынан өтетін автомагистральдың қазіргі жағдайы міне осындай. Ойқыш, ойқысы шыққан күре жолдан көлік ағыны күндіз-түні үзілмейді. Сондықтан шаңы да басылмайды дейді дәмхана иелері. Кафемде сұқыны кетіп қалды шын айтсақ. Күндіз стенасын жуамыз, стенан шаң басады. Не уже тіпті тамақ бере алмаймыз да, биыл уже отыра алмайды адамдар мына жерге. Сол шаң топырақпен тыныстанамыз. Жұмысшы қыздарым бар. Бәрі бізге әсер, денсаулығымызға да әсер етеді. Қайта-қайта шаң сүртуді жүйкеміз де құрыды. Көлбайға келгенде бітіп, мені тоқтады да қалды. Қыстай бақшыланып жатты. Көктемінен сәптім жаман болған. Енді қайта әкіміз жасап, кішкене жолды бері қаратып тұрғанда қысым мынау. Сәптім жаман болған. Енді қазір шаңның ішінде отырмыз. Кешке үйге барғанда қап қарап бақшаң болып барамыз. Жасалып нетсе жақсы болар бізге де. Автомагистраль Қызылағаш, Көлбай, Алмалы, Сағауи үйінімен өтеді. Елді мекен ішіндегі жолмен қатар көпірлердің де құрылысы бітпеген. Мына жердегі ауылдың аяғында көпір міне, солар бастаған, ол көпірді де тастап кетті. Қазір көпірдің қасынан былай қарай өсіп жүру керек. Негізгі әңгіме енді бар жерді бірдей жасағаннан кейін ақыры 4-5 жыл болып қалды, жасағаннан кейін бірақ жасап тастау керек еді. Оны неменеге не үшін қалдырып қойды? Көлбайдан Қабанбай ауылына дейінгі аралықтағы жол топырақ және қиыршық тас төселген күйі жатыр. Сондықтан осы аймақта көлік қатынасы қиын әрі қауіпті. Жол өте нашар. Биыл оны салып бітіреді деп еді, бірақ жол бойында бірде-бір техника не жұмысшы жоқ. Барлығы тоқтап тұр. Өгіз аяңмен Алматыға дейін 2 тәулік кетеміз. Жылдам жүрейін десең, көліктің бір жерін бұзып аласың. 2018 жылдан бері аталған автомагистральдың 278 километр жолы жөнделіп, оған асфальт төселген. Қалған 30 шақырымының қашан жасалатыны әзірге белгісіз. Өйткені құрылыс заттарының қымбаттауына байланысты жұмыс кестесін өзгерттік дейді жауапты мекеме өкілдері. Қазіргі таңда смета қайта есептеліп жатыр. Себебі жоба 2017-18 жылдары жасалған. Қазавтожол мекемесінің басшылығы қазір осы жұмыспен айналысып жатыр. Қаржы мәселесі шешілген кезде жол салу жұмыстары қайта жанданады. Бірақ нақты қай кезде басталатынын айта алмаймын. Алматы Өскемен автомагистралінің Талдықорғаннан Үшаралға дейінгі аралығын жасауға 123 миллиард теңге қарастырылған. Бүгінгі күнге дейін қаражаттың тең жартысынан астамы игерілген. Жауаптылар күре жол құрылысын жыл соңына дейін бітіріп, толықтай пайдалануға беруді жоспарлап отыр. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан.
Былтыр елде сатылған жаңа автокөліктің 65% отандық өнім. Бұл туралы бүгін индустриялық даму комитетінің өкілі Олжас Сапарбеков мәлімдеді. Оның айтуынша, халық арасында қазақстандық темір тұлпарларға сұраныс жоғары. Экспорт көлемі де шамамен 50%-ке артып отыр. Десек те, микрочиптердің тапшылығынан бүкіл әлем нарығында көлік жетіспеушілігі байқалады. Осы орайда отандық өндірушілер қажетті жабдықтар алуға квота санын көбейту жайында келіссөз жүргізіп жатыр. Планы производителей на текущий год составляют. Биыл қазақстандық кәсіпорындар 109 мың жеңіл автокөлік өндіруді көздеп отыр. Тек өткен 4 айдың өзінде 20 мыңнан астам техника шығарылды. Былтырғы көрсеткіш 93 мың көлікті құрады. Отандық өндірушілер техниканы құрастырып қана қоймай, оған қажетті сайман көлемінде арттыруға тырысады. Мәселен, қазір кейбір автомобильдің құрал жабдықтарының тең жартысы Қазақстанда жасалған. Үкімет автокөлікті жеңілдікпен сатып алу туралы қаулы қабылдады. Индустриялық даму комитетінің өкілі Олжас Сапарбековтың айтуынша, құжат сәуір айының 15-ін бастап күшіне енген. Бағдарламаны жүзеге асыру үшін 100 миллиард теңге бөлінген. Сондай-ақ жасыл даму операторының есебінен автобус паркін жаңарту үшін 30 миллиард теңге жұмсалмақ. Айта кетерлігі, қазақстандықтар бұл бағдарлама бойынша бастапқы жарнасыз құны 10 миллион теңгеден аспайтын көлік ала алады. Несиені 7 жылға дейін төлеуге болады. Тапқан табысыңызға көңіліңіз тола ма? Бұл сұраққа әркім әртүрлі жауап берері сөзсіз. Анығы қазір 1 миллионға жуық азаматтың табысы күн көріс деңгейіне де жетпейді. Бұл мәселені шешуге жаңа Қазақстанның үкіметі білек сыбана кірісті. Халықтың табысын арттыруға бағытталған ауқымды бағдарлама қабылдады. Нәтижесінде қазақстандықтардың жалақысы 5-40%-ке дейін артуға тиіс. Оптимизмге толы жоспардан не күтеміз? Назерке Абдрахманқызы зерттеп көрді. Ендеше зер салайық. Қазір үкімет шетел асқан капиталдарды елге қайтаруға мықтап кірісті. Енді егемендік алған жылдары байған олигархтар жинаған байлығынан әпсәтте айырылып қаламыз деп сары уайымға салынып жатқан болар. Бірақ олардың қайғысы күнделікті ішіп жемге тыйын тебен таппай жүрген қара халықтың машақатының жанында түк емес. Ресми мәлімет бойынша қазақстандықтардың 5%-нің табысы төменгі күн көріс деңгейіне жетпейді. Демек, бір ай бойы еңбек етіп 36 мың теңгеден аз нәпақа табады. Кеделік деңгейі жоғары аймақтардың көш басында. Түркістан мен Маңғыстау облыстар тұр. Мәселені шешу үшін үкімет арнайы жоба қабылдады. Әрі ол нағыз халықтық бағдарлама болады деп сендірді. Бұл жоба ашық жоба. Ары қарай да бұл ашық болады. Нақты ойлары бар азаматтардың Қазақстандағы қай-қайсы да осындай үлкен жобаларды ұсынуға, бұған қатысуға мүмкіндіктер бар. Осындай ұсыныстың бірін танымал блогер Дәулет Мұқаев айтқан. Ол екі қолға бір күрек таппай, үй күйсі жүрген азаматтарды еңбек күші тапшы аймақтарға жіберуді ұсынды. Тиісті бағдарлама бұрында болды, бірақ ол аяқсыз қалып жатты. Блогер енді өткеннен сабақ алып жіберілген кемшіліктердің қайталанбауына атсалыспақ. Солтүстік аймақ дала зонасының топырағын өте жақсы білеміз. Егін егуге, өсімдік шаруашылығына өте ыңғайлы, қолайлы. Бізде бұндай бағдарламалар болды, өкінішке қарай. Білесіздер, бөлінген ақшаның көбі құмға сіңген судай жоқ болып кетіп жатыр. Және де сол жаққа барған азаматтардың үйлері қаңырап бос қалып жатыр. Бағдарламаның басым бағытының бірі елді мекен халқының табысын арттыру. Бүгінде 7,5 миллионнан астам халық ауылда тұрады. 2400 ауылдық округ бар. Енді ауыл табыс көзі жобасы аясына сондағы халықтың жан айқайы түгел дерлік ескеріледі. Кейіннен әр аймаққа лайықты жоба әзірленеді. Қазір білсеңіздер, ауылға инфрақұрылымдық мәселелерді шешіп отырмыз. Жол келеді, свет келеді, интернет келеді деп. Ал адамдардың табысын табу көтеруге байланысты мамандандыруды енді бастайын деп жатырмыз. Енді осы жұмыс басталады. Мамандырғаннан кейін қандай бизнес көздерін ашамыз? Ол да үлкен сұрақ. Бүгінде жастардың 60% өз мамандығы бойынша жұмыс істемейді. Өйткені жұмыс берушілер еңбек өтілі болуын міндеттейді. Талап етілмейтін мекемеде сәйкесінше айлық төмен. Қордаланған мәселеде осы бағдарлама аясында шешімін таппақ. 160 мың жас 400 айлық есептік көрсеткіш, яғни 1 миллион 200 мың теңге көлемінде қолдау гранттарымен қамтылады.
экономикаға нақты қажетті кадрларды дайырлауға басымдық беріледі. Бізде қазақтар қалай? Оқу бітіргеннен кейін отырамыз бәріміз жиналып. Кімді қайда жібереміз деп. Ал, мына баламыз қайда барады екен? Содан атасы келеді, әжесі келеді, әкесі, шешесі, баланың өзі жана қай жаққа барамыз? Бір жаққа барып, біз орналастырып қойсақ болды, кейіннен көреміз деген. Соның нәтижесінде 40% ғана мына колледжді бітірген балалар мамандығы 40% ғана жұмыс жасайды. Ол деген қаншама бөлінген қаржының жайға кеткенін де анықтайды деген сөз. Сонымен бағдарламаның нәтижесі қандай болмақ? Алдағы 2 жылда 2 миллионнан астам жұмыс орны құрылады. Қазір біз ең қажетті деген азық-түлік өнімдерінің 20%-ын шетелден әкелуге мәжбүрміз. 2025 жылға дейін бұл мәселе түбегейлі шешімін таппақ. Тек қантқа деген тәуелділік сақталады. Бірақ халықтың табысы артады. 4 миллионға жуық қызметкердің жалақысы өседі. Бірақ бұл жұмыс былтырдан бері іске асып келеді. Бюджет қызметкерлерінің табысы жыл сайын толығып жатыр. Я, мұғалімдердің жалақысы мардымды болғанымен, еден жуушылар мен күзетшілердің айлығы шайлығына жетпейді. Бірақ министрлік өкілдері бұл мәселе келер жылы шешімін табады деп сендірді. Бастысы ауқымды бағдарлама түзілді. Енді оны бармақ басты көз қыстылыққа салмай, жүйелі іске асыру маңызды. Бұл ретте жауаптылар көз бояушылықтың болмауын қадағалайды. Ал жоба жетекшілері нәтижесін халықтан жасырмай, есеп береміз деп уәдесін үйіп төкті. Әрі бағдарламаға атсалысқандар үшін бюджеттен бір тиын да алмайтындарын айтты. Назерке Абдрахманқызы, хабар 24. Солтүстік Қазақстан облысында таза су мәселесі шешімін табар емес. Қазірдің өзінде аймақта 200-ден астам ауыл тіршілік нәріне жарымай отыр. Өңірдегі Шал Ақын аудандағы 42 елді мекеннің 36-сында әлі орталықтандырылған су желісі жоқ. Сорақсы сол Сухарабовка мен Ольгинка ауылының халқы радиацияланған су ішуге мәжбүр. Әйтпесе амал жоқ. Әріптесім Самат Қайырденұлы әңгімелесін. Ольгинка мен Сухарабовка ауылдары облыс орталығынан 230 шақырымда жерде орналасқан. Жергілікті халық әлі күнге өркенет егілігін көре алмай отыр. Қос елді мекенде таза ауыз су жоқ. Кір жууға аламыз, и то кірді де не қылмайды, шіле жууға жарамайды. Ішеміз енді, амал жоқ. Біз өзі көшіп келгенімізге жарты жыл болды. Біз құдықтарын бәрін не қылмадық, 2-3 құдықтан іштік. Ал мынау құдықтың суы вообще болмайды. Мутный болады, қайнатсаңыз ішінен накип көбірек лайқаланып қалады. Ауылдардағы құдықтарға ескерту белгілері ілінген, алайда оны елеп жатқан халық жоқ. Ольгинка ауылында мынадай бірнеше құдық бар. Эпидемиолог мамандар олардың басым көпшілігін консервациялап тастаған, яғни мұндағы суды ішуге болмайды. Қос ауылдың халқы тұтынып отырған судың радиациялық көрсеткіштері жоғары екенін мамандар дәлелдеген. В ходе этого мониторинга установлено, что 2010 жылдан бері біз мониторинг жүргізіп келеміз. Екі ауылдағы құдықтардың радиациялық қауіпсіздік коэффициенті бірден жоғары. Бұл дегеніміз судың құрамында радионуклеидтер шамадан тыс көп. Бұл суды тұтыну қауіпті екенін тұрғындар жақсы біледі, бірақ басқа амалдары жоқ. Мы пьем эту воду, мы скотину поим. Бұл суды өзіміз тұтынамыз, малға береміз, бау-бақшаға пайдаланамыз. Бізге су тасымалдау тиімсіз, себебі қыста жолды қар басып қалады. Жергілікті шенділер аталған проблемадан құлағдар. Олар қаржының жоқтығы жұмыстарға қол байлау болып тұрғанын айтады. Бұл ауылдардың маңынан Көкшетау топтық су құбыры өтеді. Сондықтан осыдан бірнеше жыл бұрын су ресурстары комитеті арнайы жоба әзірлеген еді. Алайда шаруа қаржыға кеп тіреліп тұр. Әзір ауылға нақты қашан таза су тартылатыны белгісіз. Сондықтан дәрігерлер тұрғындарды тұрақты түрде скринингтен өтіп тұруға шақырады. Ол үшін тіпті медицина қызметкерлері ауданнан арнайы барып тексеріс жүргізуге дайын. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, хабар 24. Каспий жағалауынан 94 өлі итбалық табылды. Кеше Қаражанбас кен орны субігетін маңда 20-дан астам теңіз жануарының өлексесі анықталған еді. Жағалау аумағын зерттеу жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Бүгін таңертең теңіз үстін барлауға қайықпен шығады. Итбалықтардың өлекселерінен сынама алу мүмкін болмаған соң жойылған. Экологтары су мен топырақ құрамын талдауға кірісті. Айта кетейік, Маңғыстау облысында итбалықтардың ең көп қырылу дерегі 2017 жылы тіркелді. Порт Шевченко қаласының аумағынан 247 өлексе табылып, неден өлгені белгісіз күйде қалды.
бұнын өлгенде, әркеткенде айжарым екайдай уақыт қылған. Тағына түгілдер өткен, көзің қарашыға, сағайтқанда көзің қарашыға жоқ. Кестені бәтірмін, сағайтқанда құдан енді қат материал алуған үшінді болмайды. Көзетін одан ішқан елейді жүшіп. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды фармацевтика зауыты «Спутник V» вакцинасын шығаруды тоқтатты. Бұл туралы бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Айжан Есмағамбетова мәлімдеді. Оның айтуынша, елімізде коронавирусқа қарсы 4 миллионнан астам вакцина бар, сондықтан «Спутник V»-ді сатып алу жоспарда жоқ. Себебі қазір 1,8 миллион Синофарм, 1,5 миллион Pfizer, 800 мың доза отандық Казвак вакцинасы бар. Бұл көлем жеткілікті дейді Қазақстанның бас санитарлық дәрігері. Қазақстандық биозертханаларда ешқандай биологиялық қару жасалмайды. Сенат депутаты Ақылбек Күрішбаев шетелдік саясаткерлердің мәлімдемесіне осылай деп жауап берді. Оның айтуынша, біздегі биологиялық зертханалар екінші және үшінші топтағы аса қауіпті патоген микроорганизмдерге қарсы диагностикалық және профилактикалық препараттарды әзірлеумен айналысады. Яғни өлім жітім деңгейі жоғары бірінші топтағы аса қауіпті вирустармен жұмыс істемейді. Бұл зертханаларды тек өз еліміз ғана қаржыландырады. Ешқандайда шетелді грант берілмейді, тіпті өзге елдің ғалымдарда жоқ. Сонда сенатор Қазақстан бактериологиялық, биологиялық және уытты қаруға тыйым салу туралы конвенцияға жауапты қатысушы ел екенін айтты. Қазақстанда биологиялық зертханаларда ешқандай биологиялық қару-жарақ жасалмайды. Соған болмайды деген сондай дорба қабылдана отыр. Міне сондықтан қазір менің айтарым, мына шетелдің саясаткерлердің бұл тұрғыда күмәндері, ешқандай мәлімдері негізсіз, мына шындыққа сәйкес келмейді. Елімізде аса қауіпті патогендермен жұмыс істеу үшін даярлықтан өткен білікті мамандардан кадрлық резерв құрылады. Олар төтенше жағдайларда пандемия кезінде және қажет болса басқа елдерге көмек көрсетуге жұмылдырылады. Бүгін Сенатта биологиялық қауіпсіздік туралы заң жобасы қабылданды. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиниаттың айтуынша, аталған құжатта негізгі биологиялық қауіптер ескерілген. Мұнда ең әуелі аса қауіпті инфекциялардың табиғи ошақтарына мән беріп отыр. Пандемия сабақтарын ескере отырып, заң жобасы халықтың хабардар болу деңгейін арттыру, оның қауіпті биофакторларының әсеріне назар аударуға дайындығы жөнінде шаралар қарастырылған. Ковид тәжірибесі тіпті көп жылдық дәстүрлер халықтың денсаулығы мен қауіпсіздігін сақтау үшін өзгеруі керек екенін көрсеткені мәлім. Сондай-ақ, кадрлық әлеуетті сақтау және нығайту үшін ынталандыру шаралары көзделген. Мемлекеттік ұйымдардың тәуекелге неғұрлым бейім мамандары мен қосалқы персоналдарына еңбекақы төлеуін арттырылады, сауықтыру жөніндегі жәрдемақы белгіленеді. Елде 4000-ға тарта медицина маманы жетіспейді, әсіресе ауылдарда ахуал күрделі. Алғашқы медициналық көмек көрсететін кадр тапшы. Мәселе қалай және қашан шешіледі? Денсаулық сақтау министрлігі не дейді? Қорған Қонысбайұлы жалғайды. Қазір елде 70 мыңнан аса дәрігер бар. Әлі 3900 ақ халатты маман керек. Жылына 6 мыңнан аса кадр даярланады. Оның 2 мыңнан астамы көп бейінді дәрігер. Мәселен, мына бір ғана оқу орнында 9 мыңнан аса студент оқиды. Оның 1100-ден астамы шетелдік жастар. Бакалавриат негізінде 8 бағытта білім беріледі. Магистратура мен докторантура және бар. Елде бірқатар жоғары оқу орны болса да, маман әлі жетпей жатыр. Әсіресе алғашқы медициналық көмек көрсететіндер, учаскелік дәрігерлер, анестезиолог, реаниматолог, акушер, неонатологтар тапшы. Мәселені шешу үшін мемлекет енді дені сау ұлт аталатын ұлттық жоба аясында гранттарды көбейтпек. Ұлттық жоба бойынша жыл сайын гранттың саны көтеріліп, 5000-ға дейін жеткізетін болады. Қазір 4500-нан жоғары.
Маман, әсіресе, аудан, ауылдарда таптырмайды. Сондықтан әкімдіктер өз грантын беріп, жастарды оқытып жатыр. Бұдан бөлік, аурухана, емханаларда дәрігерлерді резидентураға оқуға жібереді. Бұл да әзірге аз да болса көмек, бірақ мәселе мұнымен толық шешілмейді. Сондықтан елде медицина саласындағы гранттарды ұлғайту туралы ұйғарым жасалған. Чтобы покрыть потребность в медицинских кадрах. Маман сұранысын жабу үшін біз студенттерді мемлекеттік тапсырыс аясында және келісім негізінде оқытамыз. Осы кезге дейін университетімізден 23 мыңнан аса маман қанат қақты. Бірақ 9-11 сыныпты бітіріп келген кейбір оқушы медицина маманы болуға дайын болмай шығады. Сондықтан алдын ала ашық есік күнін өткіземіз. Сондай шара бүгінде ұйымдастырылып отыр. Мұндағы мақсат не? Оқушылар оқу орнымызбен егжей-тегжейлі танысса, сосын ғана университетке саналы түрде келсе дейміз. Сол кезде олар нақты нәтиже көрсетеді. Бастысы білікті кадр даярлау ғой. Шетінеп кеткен 6 айлық, 9 айлық нәрестелер адам ағзалары. Мұның бәрі шынайы, бальзамдалған, 100-200 жылға дейін сақтала береді. Мұндай әдіспен үш елде ғана оқытады, соның бірі Қазақстан. Бұл ағзалар бізде нағыз адамның органдарынан алынған. Мәйіттерден алынған ағзалар нағыз адамдыкі полимерлі бальзамдау әдісімен жасалынған. Бұл әдісті Қазақстанда, Ресейде, Санкт-Петербургта және Германияда ғана қолданылады. Бұл әдіспен студенттерді оқыту, препараттарды, органдарды көрсету өте тиімді. Себебі Совет одағы кезінде бұндай органдар формалин деген растворда, сұйықтықта сақталатын. Ол раствор әрі зиянды, көзге іш құрылысына, өкпеге бәріне зиян болғандықтан біз осы әдіс арқылы органдарды сақтаймыз. Алдағы уақытта медицинада білім беру тәсілдері өзгеруі мүмкін. Бұл пандемиядан алған сабақ. Қорған Қонысбайұлы, Жандос Сұлтанғазы, Хабар 24. Ер есімі ел есінде. Ұлы жеңістің 77 жылдығына орай tengrinews.kz порталы жеңімпаздар атты жобасын қайта жандандырды. Бастама шеңберінде жеңіс ардагерлерінің бейне үндеуі жарияланды. Онда майдангерлер сұм заман көрінісін бейнелеп, сұрапыл шайқасты есіне алып, көз жасқа да ерік берген. Соғысқа қатысқан және тылда еңбек еткен қазақстандықтар туралы тың ақпараттар да жүктеліп жатыр. Егер сізде ата жеңіздің ерлігі жайлы жазғыңыз келсе, онда мына нөмірге мағлұматты жүктесеңіз болады. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы, келесі сағаттарда қайта жүздескенше.